Бәріне сәлем, достар! Қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен, Лопес. В общем, сразу каналға жазылып, тіркеліп, қолдап кетіңдер. Е, бүгін дейтін жестко, жестко потолок болған нені ашатын боламыз. Короче, достар, в общем, маған мынаны алдым. 100 кристалл тұрады екен, 100 кристаллға алып алу керек. Маған 600 жетон беріп қойған Гарена. Енді мен осыны ашып, қазір смело түсіріп алмақшымын. Так, мына жақта лазбрил разбрил деген басып, бірден түсіреміз негізі. О, кайф, мына заттардың бәрін түсіріп жатырық. Вот так, это кайф, вот это кайф болып жатыр. Жестко, жестко. Енді потологын қойып жатсақ да, жестко, жестко, жестко. Енді мыналарды аша беретін боламыз. Опа, лазбрил разблокировать дегенді басып, бә, орысша айтпай ақ қояйын. В общем, экипировать дейсің да, и, короче, енді лазревать, сосын «поздравляю» деп шығады, достар. Өйстіп поздравляю, поздравляюннан кейін осыны басасыңдар, лазревать дейсіңдер да, и үстін ашып аласыңдар, достар. Катана түсті, бізде катана бар. Так, мына жақта бізде қазір Томпсон ба? Томпсон поздравляет дейді. А, жоқ, граната, а, Томпсон, иә. Енді потолок эмоция топ, короче, эмоцияны түсіреміз. Бірден екі сценка бар екен. Осы сценка, ең сценка жестко дейді. Короче, менде сегіз попытка бар екен. Так, осыны ашып алсам, ең главный осы құпия сценканы аша аламыз ба деген нәрсе ғой анау дейтін. Главный, түсіріп алсақ та нормально, енді нормально. О, о дейтіндей нәрсе емес, бірақ по любому болады енді болғанша. Так, енді, в общем, аша берейік. Крутить бастым, мына соңғысы болады қазір, соңғы крутить. Еба, түсіріп алдық! Ёптікедек, мына эмоцияны айта алмадым ғой. Мына эмоция ше, жесткий эмоция енді мынау дейтін. Короче, бәріне рахмет. Енді мынандай, в общем, лайк басып, қолдап кетің. В общем, тағы қандай заттар, джекпот ашатын боламыз скоро. И, в общем, каналға жазылуды ұмытпаймыз, достар, қолдап, қолдап жіберейік. В общем, давай.